Ұлттық арнада «Мен қазақпын» мега жобасы. Да, естеріңізге сала кетейік. Жоба жайлы пікір білдіріп, өзіңізге ұнаған өнерпаздарға ой білдіргілеріңіз келсе, «Мен қазақпын» ТВ Инстаграм парақшасына тіркеліп, жазбаларыңызды қалдырыңыздар. Сіздердің ой пікірлеріңіз міндетті түрде ескеріледі, ал біз жалғастырамыз. Айгерімжан, келесі өнер көрсететін өнерпаздың сахнаға шығуын жариялау тағы да өзіме келіп тұрған сияқты. Оған енді үйрендік қой. Сіздің көңіл күйіңізге қарап білетін болдық қой, сахнаға қандай жанның шығатынын. Менің көңіл күйімнің бұндай жоғары болып тұрған себебі де бар. Келесі өнер көрсетіп осы сахнаға шығатын өнерпазымыз, ол да былтырғы «Мен қазақпын» мега жобасының алғашқы маусымында өнер көрсеткен, биыл да қайтадан келіп өзінің өнерін көпшілікке тартып өткелі отырған керемет термеші, қошеметтеріңізбен қарсы алыңыздар, Ақмола облысының намысын қорғап келіп отырған Назира Бейсенова. Қарсы алыңыздар, Назира Бейсенова. Назира Бейсенова, Ақмола облысы. Ақмола облысының намысын қорғайтын Назира Бейсенова балалар музыка мектебінде дәстүрлі әннен сабақ береді. Ұстанымы жақсы ұстаздың арманы озық ойлы, өнерлі шәкірт тәрбиелеп. Өзімнен тәлім алған жастардың ұлы өнерде баға шылса, сол менің бақытым дейді. Сабылықпандайы қалдым мына өсіздер мен дидарласу десең көріп сөйлейін сөйле десеңдер тамаш етіп жүректе ұзақ шапқан төселдіріп астымда қолда гармон бабындамын табыстай көз келмейтін шағындамын еңбекте баранады салдым майлап жеңіс Қымбат қазылар алқасы, өздеріңізде байқап отырған шығарсыздар. Өнерпаздардың көбісі осы Нартайдың шығармаларын орындауға әуес болып бара жатқан сияқты. Жалпы Назираның
орындау шеберлігі қандай деңгейде болды? Ұлжан ханым, сізден бастайықшы. Жалпы енді Назира жақсы әнші. Енді бірақ дегенмен соған қарамастан мына терме номинациясы бойынша келіп қатысып тұр. Енді жалпы Назира енді Нартайдың әндерін айтып жүретінін мен білем, жақсы естіп жүрем. Бірақ енді бүгін сәл мына сахнада қобалжу болды. Мен соны байқап отырмын. Иә, кішкене сөзден де жаңылыс кетіп жатырмыз біріншіден. Онан кейін енді мына бүгінгі әнде, мына әуенде, мына сазы өзінің байқалмады, кішкене сәл қатқылдау айттың, ашылау айттың, кішкене сәл айқайға бастың. Енді мен өзіме солай естіліп тұр, Назира. Сондықтан енді бүгінгі орындауың енді мен аса жоғары деп айта алмаймын. Орташалау болды. Енді әрі қарай өзі сайыс көрсетеді. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Қатимоллаға. Назираның енді былтыр қалай айтқанын болған жоқ, білмеймін. Биылғы айтқаны маған ұнады. Қызылорда облыстық филармониясында осы Нартайды баянмен айтатын бір әнші апай болды ғой. Тұрсынгүл. Сол кісі есіме салды дауысы. Мен артық қатқыл дауыс көрген жоқпын. Жалпы барлығы жақсы болып келді менше. Тек ана соңғы бітіргенде өте қысқалау бітіріп тастады. Назира сол соңғы 2-4-тік нотын ұстау керек еді ғой. Аяғында бітіп жатыр ғой, несін қорқасың, енді бітті ғой. Сосын енді жаңа текстін бір жерден бүдірдің. Сол мен келген көрген екі кемшілігім сол. Жалпы дауыс аппараты жаман емес, жақсы. Маған ұнады. Рахмет, Хакимоллаға. Халқот аға, сіз не дейсіз? Нартай бабамыздың өзінің әуенінің ерекшеліктері сырнаймен өзі ұштасып бір жақсы болып, бір колорит болады. Сонда үндестік болады. Ол үшін қыз бала болғаннан кейін мүмкін домбыраның бұрауын төмен түсіру керек шығар деп ойлаймын. Шынымен де бір күшеніп айтқан сияқты болды. Менің ойымнан толық шыққан жоқ. Қазылардың пікірі осындай. Қымбатты көрермен, біз енді Назираны қанша жыл тартып, бұрыннан білетін азаматша ретінде жобаның қатысушы ретінде әңгімеге тартқымыз келіп ақ тұр. Бірақ сахнаның сыртында Аллажар сұрақтың астында мен алайын, маған жіберіңдер деп Аллажар маза бермеді. Олай болса біз Назираны Аллажардың күтіп бөлмесіне шығарып салайық. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Назира жан, қолың да гүл екен. Қалай орындап шықтың? Өзің ұнадың ба орындағаның? Өзім ұнаған жоқ. Ұнамады ма, неге? Үлкен дайындықта бұдан да жоғары деңгейде орындадым. Сәл негізі сахна деген киелі деп айтып жатырмыз. Ол мысы басады екен. Соны түсіндім. Бүгінгі күні сырттай қарап отырған көрермен ретінде өте басқа сезімде боламыз. Бүгін өзім жаңағы сәл сөзден неткенім бар, мүдіргенім бар. Өзімді салдым топқа, көсем біліп, мен мың жаса бұлықпандай қалдым, мына сіздер мен дидарласу десең көріп. Бұл да қазылар алқасының пікірі дәл осындай болған сияқты, әлде басқаша болды ма? Мен ойлаймын, енді бұл жерде мен термеші емеспін, әншімін. Сол бар ма деп ойлап отырмын да мен. Термеден әншілігім басын дейсің ғой. Термеден әншілігім басын. Термен әңгіп жүрдің деп тұрсың өзің. Мүмкін енді ол қазылар алқасы әрі өз пікірлерін білдіріп жатыр ғой, бірақ дегенмен де әнші термені орындай алмайды деп айта алмаймын. Тырысып бағып жатырмыз. Енді әркімнің ойы әртүрлі, сол себепті еш нәрсе айта алмаймын ол жағдайда. Әділ қазыларға ұнамағанынан қарағанда әннен келгені дұрыс па деп ойлап жатырмыз ба? Сіздің әнші екеніңізді жалпы сыртыңыздан білеміз. Пікіріңізге, сұхбатыңызға үлкен рахмет. Рахмет.